Қыз баланы білімді қылу өте маңызды. Себебі мен Азербайджанда бір меценат, миллионер кісі өмір сүрген екен. Ол кісі кезінде тек қана қыздарға арналған мектептер мен колледждер ашып, қыздарға ғана білім берген екен. Ол кісіден сұраған екен, неге қыздарға ғана білім беріп жатырсыз деп. Сол кезде ол кісі, бір балаға, ұл балаға білім берсең, бір білімді азамат аласың. Ал егер бір қызға білім берсең, бір әулетті білімді қыласың деген екен. Сондықтан да қызды тұмшалай берудің қажеті жоқ. Бізде де қазақта қыздарды еркін өсірген ғой. Қызым білімді болсын, қызымды оқытам деп жатқан ата-ана қазір өте көп. Неге? Өйткені ол барған жерінде біріншіден біреудің қолына қарамасын дейді, екіншіден сол барған жерін бақытты қылсын деп, барған жерінді бақытты қыл деп жібереміз ғой біз мысалы қыздарды. Сол білімді оқытып, барған жерін бақытты қылу үшін, сол әулетті білімді қылу үшін қыздарын сол үшін оқытады ғой ата-ана. Сондықтан да қызды қақпыштай бермеу керек, қыздың бақытты болуына ең бірінші ата-анасы себепкер болып, қызын бақытты болу үшін, бар бақытты болу үшін бар мүмкіншілікті жасау керек.